Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев өткен жылдан бастап аңсаған сәби бағдарламасын жүзеге асыруды тапсырып, экстра корпоральды ұрықтандыру бағдарламасы бойынша бөлінетін квота санын 7 есе көбейту керегін айтты. Негізі елімізде экстра корпоральды ұрықтандыру бағдарламасы 2010 жылдан бастап жүзеге асуда. Онда әйелдерге тегін кепілдендірілген медициналық көмек беріледі. Содан бері бұл бағдарлама мыңдаған отбасына қуаныш сыйлап, халық санының демографиялық өсуінің өсуіне ықпал етіп келеді. Облыста аталмыш бағдарламаға қатысқандардың 10%-ында ғана сәтсіз аяқталған бұл шара биылда жалғасады. Облыстық перинаталдық орталық дәрігерлерінің айтуы бойынша өткен жылы жасанды ұрықтандыру бағдарламасы бойынша 246 квота бөлінген. Соның 90%-ы нәтижелі болыпты. Осы орайда дәрігерлерде биыл 240 анаға мүмкіндік беру қарастырып отыр. Осы орайда дәрігерлер уақытты тез өткізбей, бедеуліктің алғашқы белгілері пайда болған кезде дәрігерлерге келіп қаралуға кеңес береді. Яғни 90% мүмкіндік ерте қаралу кезінде пайда болады екен. Адамның бір қызығы бала деген, алайда қазір осы бақытты сезіне алмай, ұрпақ сүюді армандап жүргендер жетерлік. Статистикалық мәліметке сүйенсек, еліміздің әрбір алтыншы отбасы бір перзентке зар екен. Бала үйі базар демекші, бала отбасының беріктігінің бірден бір кепілі. Өйткені қазір кейбір ерлі-зайыптылар ортада бала болмаған соңда ажырасып жатыр. Дәрігерлерде аймақта бала сүю бақытына ие бола алмай жүрген отбасылардың қатары азаймай отырғанын айтады. Бұл облыстағы 240 әйел мемлекеттен бөлінетін квотының шарапатын көрмек. Ақ халаттылар бедеулік тек әйелдерде ғана болмайтынын ескерте келе, бұл бағдарламаның игілігін көру үшін дәрігерлерге ерте кезде көріну қажеттігін ескертеді. Көбіне әйелдердің қателіктері жоспарлаған жүктілікті ерте үзу, яғни жас кезінде аборт жасау мүмкін, немесе салқын тиіп уақытында емделмей жатады, немесе кішкентай әлі подростковый уақыттарында өте қатты салқын тисе жаңағындай үй алып жатады, айтпай гинекологқа баруға ұят деген сияқты кейбір қыздар қаралмай жатады. Сонда жаңағы қабыну баспайтын процесс күшейіп кетіп, әйелде ертең тұрмысқа шыққанда ол жаңағыдай проблема тудыруы мүмкін. Жасы 35-тегі бұл келіншектің отбасылы болғанына 10 жыл болыпты. Содан бері ұрпақ сүюді армандаған әйелдің бойына біткен әрістелері шетінеп кете берген. Отағасы екеуі дәрігерге көрініп, бұдан 2 жыл бұрын салған ұрық даммай қалыпты. Өткен жылы екінші рет бақтарын бәйгеге салған қала тұрғынында нәтиже байқалып, бүгінде жүктіліктің 8-ші айында болашағына ұл баланы күтіп отыр. Дамыған заман, уақытты босқа өткізбеу көп, қыз келіншектер, мен өзімнің айналымда да көп бұндай адамдар. Қазір осындай жағдай көбейіп кетті ғой мүлде. Қазір ешкімге таңсық емес деп ойлаймын. Экоға бару, жасату, сол арқылы бала туу деген. Сондықтан барлығына кеңес беремін, босқа уақытты өткізбеу керек. Расында бүгінде кейіпкеріміз сияқты қаншама әйел дәрігер есігін қағып, бақсы балгермен келі жерлерді аралап жүр. Ал бір перзенттің жоғынан кең дүниесі тарылғандай, қанатынан қайырылғандай күй кешкендерге экстра корпоралды ұрықтандыру бағдарламасы жұбаныш болуда. Дәрігердің жіті бақылауынан соң кейіпкеріміз денсаулығы жаман емес екендігін білді. 10 жылдан бері бала болған жоқ. Эко программасы бойынша бұл кісіге 2019-да бердік біз квотаны. Бірақ біріншісі сәтсіз болды. Екінші барған жылы, осы соңғы барғанда 2022-де сәтті болды. Аллаға шүкір, 10 жылдан бер күткен сәбиіміз ала берсі. Әсіресе өткен жылдан бастап елімізде аңсаған сәби жобасы қолға алынып, квота көп бөлінуде. Облыста жалпы есепте тұрған 6908 жүкті әйел болса, олардың дені Орал қаласының тұрғындары. Мен бұйырса екінші ұлымды дүниеге алып келемін. Өзім 2000 жылғымын, осы Орал қаласында тұрамын. Үлкен балам қазір өзім қолымда. Сәби сүйе алмайтын жандарға жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Ондай нәрсе болғанына да ризамыз. Себебі сәби сүйе әркімнің арманы деп ойлаймын. Бала отбасының шаттығы, ал денсаулығы өмір кепілі. Осы тұста дәрігерлер бар күшті салса да, эко көмегіне қанша жүгінгенмен еш нәтиже шықпай, сағы сынып жүргендер де жетерлік. Өкінішті-ақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК телеарнасы.